6 жасқа толған балаларға арналған. Сәлем, достар, көңілкелерім қалай? Эфирде Ерке Тай бағдарламасы. Араға апта салып, өздерімен қайта қауышқаныңызға қуаныштымыз. Біздің бүгінгі тақырыбымыз өнерпаз достарымызға арналады. Я, достар, өнер адам баласының жан-жақты жетілуіне, өсуіне мүмкіндік береді. Өнер туындылары адам сезіміне қозғау салып оқиғаны басынан бастағандай. Мысалға театрға барып спектакль көргенде, не бір жылап, не бір күліп аласыз. Бұл өнердің құдіреті деп аталады. Қазақ халқының өмірінде сөз өнерінің орны ерекше. Ертеден қолданылып келе жатқан мақал-мәтел, шешендік сөздер, тіл өнері арқылы ұрпақтан ұрпаққа жетті. Я, жұлдыз, айтуым орынды, өнер алды қызыл тіл де бекер айтылмаса ерек. Сал серлер ән арқылы ішкі сезімдерін, күй арқылы ой тұлғауларын халыққа жеткізіп отырған екен. Адамдар өз жан дүниесіндегі ішкі сезімін өнер арқылы білдірген. Кешілер күй құдіретін өнер арқылы халқымызға жеткізген. Өнер адам баласы үшін таусылмас азық, біздің өміріміздің өрнегі. Я, жұлдыз, айтуым орынды, бүгін біздің студиямызға келетін қонақтарымызды өте өнерлі балалар. Олармен тақырып аясын талқылап, содан кейін қызықты әрі пайдалы бейне материалды қараймыз. Ал дәл қазір әсем ән тыңдайық.
Әбілмансұр, сен театрға барып көрдің бе? Әрине, мен Тахауи Ахтанов атындағы драма театрға да, Қуыршақ театрына да барғанмын. Ол жақта керемет қойылымдар көрсетіледі. Ия, ол жер маған данады. Ал сен театрға барудың өз әдебі бар екенін білесің бе? Қалай сонда? Мысалы, ол жерге спорттық үлгідегі киіммен баруға болмайды. Қызық екен. Тағы да қандай ережелер бар? Ол жерге барып, тамақ ішуге болмайды, адамдардың алдынан артқа қарап өтуге болмайды. Сол сияқты тағы бірнеше ережелер бар. Ал дәл қазір кішкентай өнерпаз достарымыздың өнерін бірге тамашалайық. Достарымызды күттірмей, студиямызға келген қонағымызбен таныстырайық.
Достар, бүгін біздің студиямызда қонақта Рухия. Рухия, эфирге қош келдің. Көңкен қалай? Өте тамаша. Жақсы. Сұхбатымыздың басын өзінен бастайықшы. Жасың нешеде? Менің жасым 10-да. Керемет. Қай мектепте оқисың? Мен номері 28-ші мектепте оқимын, 5А классында. Жарайсың. Рухия, естуімізше сен әнді жақсы айтады екенсің. Әннен басқа тағы қандай үйірмелерге қатысасың? Мен Қазанғап атындағы үйірмеге қатысамын, вокалға қатысамын. Жетекшің кім? Жетекшім Утиголова Динара. Жақсы. Керемет. Сенің жетістіктерің тұр екен. Мұны көрейік, осы медальді қаяқтан алды? Мен бұны ән айтқан кезе алдым. Керемет, е? Ал Рухия, сен қандай жарыстарға қатыстың? Мен мектеп ішіндегі ән айту үйірмелеріне қатысқан болатынмын. Репертуарда қандай әндерің бар? Ағылшынша, орысша, қазақша. Керемет. Керемет. Достарың көп пе? Иә. Керемет. Рухия, сен дәл қазір осы достарына сәлем жолдауына болады. Мүмкін олар да біздің бағдарламамызды көріп отырған болар. Сәлем, достар. Мен Каусар, және Ақбота, және Сабина достарыма сәлем айтқым келіп отыр. Тамаша. Тамаша, е, керемет. Рухия, біздің бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы өнер әлемі жайында. Олай болса, өнер жайлы әңгімелесей? Иә, Білмансұр, дұрыс айтасың. Рухия, сенің ойынша өнер әлемі деген не? Өнер әлемі деген барлық адам өзі жетістіктеріне жету. Олар үлкен сахнада жүргісі келеді. Иә, сенің толықтай келісемін. Ал, Рухия, сен қандай өнер түрлерін білесің? Ән айту, би билеу, сурет салу. Жарайсың. Болашақта кім болғың келеді? Болашақта мен әнші болғым келеді. Үлкен сахналарда жүргім келеді. Қазақ эстрадасынан қандай әншілерді білесің? Маржан Арапбаева, Димаш Құдайберген, осындай әншілерді білемін. Керемет. Ал қайсысы саған көбірек ұнайды? Маржан Арапбаева. Себебі мен олардың әндерін тыңдаймын. Тамаша. Жылдың қай мезгілі сен үшін ерекше? Маған жаз мезгілі ерекше, себебі ол кезде көп деген демалыстар болады, адамдар барлық жерге қыдырады, және менің туған күнім болады. Керемет. Рухия, сен қандай мультфильм немесе фильм қарағанды ұнатасың? Мен ғаламшарлық киносын, географиялық саяхаттарды қарағым келеді. Бәрекелді. Керемет. Рухия, сен өз күніңді қалай жоспарлайсың? Мен таңда тұрамын, таңғасымды ішемін, және мектепке дайындаламын. Мектепке барамын, мектептен келгеннен кейін үйірмелерге барамын. Тамаша. Рухия, ал сен қандай кітап немесе сурет салғанды ұнатасың? Мен негізі әртүрлі сурет салғанды ұнатамын, және географиялық саяхаттың кітабын оқимын. Тамаша. Біздің еркеталарымызға қандай тілек тілейсің? Баршаларына аман болсын, денсаулық тілеймін. Әумен. Үлкен жетістіктерге жете беріңіздер. Әумен. Тамаша. Рухия, жауабына көп-көп рахмет. Рухия, біздің бүгінгі студиямызға қандай қонақ кәде дайындап әкелдің? Мен өткен ұстаздар туралы әндер дайындап келген болатынмын. Достар, олай болса Рухияның әнін бірге тыңдайық. Көңілдегі толғамында шындаған тәрбиемен талғамында өмірдің маған сыйы деп білемін өзіңде жанға шәкірт болғанымда талпынған бала панем ұядаға қырандай жетілдердің қиядағы ұстазға деген ыстық сағынышым бір әнге қалай ғана сиялады
тамаша. Рухия, біздің бүгінгі бағдарламамызға келіп, қонақ болып, келгеніңе рахмет. Саған тек қана жақсылық тілейміз. Өнерің өрге жүрсін. Қалай, достар, бүгінгі бағдарлама ұнады ма? Ал саған ше? Я, әрине, Жұлдыз, біз бүгінгі бағдарламамызды театр мәдениетін, суретті қандай бояумен салу керектігін білдік. Я, бәрі керемет болды. Достар, өкінішке орай бізге берген уақыт осымен тәмәм. Өздермен келесі аптаға дейін қоштасамыз. Достар, егер де біздің студиямызға қонақ болуларыңыз келсе, көрсетілген нөмерге немесе инста парақшамызға жазыңыздар, біз сіздерді күтеміз. Ал сіздермен бірге болған мен Жұлды және менің досым Әбілмансұр. Сау болыңдар, Еркет